Merhaba abi. Merhaba. Орын бар ма? He? Орын бар ма? Var var, git. Так, бір орын бар екен. Так, соскамызды қалдырамыз. Және де, мінекей, достар, біз атақты мешіттерге келдік, әйгілі жерге. Барлық Түркияға, Стамбулға келген туристер осы жерге келіп, осы екі мешіттің арасы ғой, короче, бар фотоға түсетін жерлер, жаңа аралайтын жерлері. Ойбу, мына жерде халық деген өте көп екен. Міне, бүкіл жұрттың бәрі осы жерде. Қытайың бар ма, кәрісің бар ма, қазағың бар ма, өзбегің бар ма, бүкіл ел осы жерде жүрген сияқты. Жаңа мына жақта даже туризмге отдельно полиция бар екен, ойлаңыздаршы. Бұл жақта қыстың күндері де шөптер жасыл болып тұра береді екен да, просто талдардың ана жапырақтары түсіп қалмаса, жер осылай жап жасыл болып тұрады екен. Так, олай болса, біз де мына жерге келіп бір екі фото түсіріп кеттік. Инстаграмға пост ретінде салатын боламыз, кіріп көріп, бағалап кетіңіздер.